Ассалаумағалейкум қазақ елі. Руслан Өтепбай Атырауда жоғалған отбасы туралы мән-жайды білуге Атырауға келді. Енді бұл жоғалған кісілер бір отбасының 5 мүшесі, 5 адам, үйдің үлкендері, ата-анасы және 2 қыз, 1 ұл екен. Бұл кісілерді туыстары іздеген, іздестіру нәтижесінде үйден, басқа жақта емес, осы үйлерінен көмілген 2 дене тауып алады екен. Жаңағы 2 дене үйдің үлкендері Мақсұт пен Насиба деген кісілердікі екен. Қараңыздар, осы тұста бір миға сыймайтын бір жері бар да. Жаңағы 2 кісінің денесін басында, бұл кісілерді басында мамандар келіп іздеген екен. Исшіл иттер болады ғой, солармен иттермен келіп іздеген, бірақ ештеңе таппай кеткен екен. Содан артынан жоғалған кісілердің, марқұмдардың туыстары өздері іздеп көреді екен. Өздері іздеп жаңағы 2 денені тауып алған екен, көміліп тұрған жерден. Ал керек болса, сонда жаңағы исшіл иттер неге таппай кетті 2 денені? Қазір осыған оралатын боламыз, күте тұрыңдар. Сөйтіп 5 адамның 2-нің денесі табылды, ұл қыздары із-түзсіз кетті. Күдікті ретінде осы отбасының күйеу балдары Сұлтан дейтін жігіт қазір іздестіріліп жатыр. Енді Сұлтан не іздестіріліп жатыр дейсіздер ғой, былай екен да. Бұл отбасында 2 қыз, 1 ұл бар. Бір қыздары Ақбаян дейтін қыз, мына Сұлтанның әйелі екен. Бұл кісілер жоғалар алдында үйге Ақбаян мен Сұлтан келіп кеткен екен да, яғни төркінге Ақбаян келіп кеткен, күйеуін ертіп. Келген кезде бұлар құр кетпеген екен. Мына үйдегі Мейрамгүл деген қызды алып кеткен екен. Олар із-түзсіз кетті. Әлі табылмай жатыр. Сұлтан мен әйелі келіп, мына Мейрамгүлді алып кеткен. Енді мына ұлдар қайда деп жатсыңдар ғой. Ой, әңгімені қараңдар. Бұл негізі бұл отбасынан бірінші болып жоғалған осы ұлдар екен, Наурыз дейтін жігіт екен. Жаршылдай, баяғыда жоғалып кеткен екен бір. Жазда кеткен, содан бері хабар ошақсыз екен. Хабар ошақсыз болғанда былай екен да, бұл хабарласып тұрады, WhatsApp-пен шығады, бірақ звондамайды, не видеомен шықпайды, не аудиомен шықпайды екен, тек жазады екен. Міне, із-түзсіз кеткен, жоғалған осы жігіт екен ең басында. Туыстар ойлаған екен, бұл 2 жаңағы үйдің үлкендері бар ғой, Ташкентте емделіп жатыр деп ойлаған екен да. Хабарласпайды, 1-2 ай болып кетті. Содан жаңағы үйдің ұлдары Наурызға жазған, Наурыз жазып тұрады екен, бірақ звондамайды, не аудиомен шықпайды. Бір кезде бұл отбасының малдары сатыла бастапты дейді. Сөйтсе ол малды сатқан мына Наурыз екен. WhatsApp-пен көршісіне шығып, көршісіне малды тапсырған екен. Бұл үйде ешкім қалмаған ғой. Жаңағы Ташкентке кетті деп ойлап отыр мына жақта туған туыстары. Үйде ешкім қалмаған. Көршілер де солай ойлап отыр ғой. Ташкентте емделіп жатыр деп. Содан Наурыз WhatsApp-пен көршілеріне хабарласқан, малды қарасаң, ақшаңды беріп тұрам деп. Міне, малды сонда бұның көршілері қарайды екен. WhatsApp-пен Наурыз хабарласып отырады екен, малдың жағдайын сұрап, анау. Содан туыстары бұған жазады екен, не болып жатыр, не жағдай болып жатыр деп. Сөйтсе Наурыз түсініксіз әңгіме жазады екен. Жазғандары Наурыздың жазғанына ұқсамайды екен. Содан бұл кісілер күмәнданып, біздің туыстарымыз жоқ. Жаңағы үйдің үлкендері, ата-анасының бауырлары бар ғой, енді сол кісілер полицияға арыз жазады екен. Біздің бауырларымыз хабар ошақсыз кетті, осылай деп. Міне осылай жағдай екен. Содан полицияға хабарласқан, іздеген, итпен іздеген таппаған, артынан туыстары өздері үйдерін, осы марқұмдардың үйлерінен, сарайдан 2 кісінің денесін тауып алған екен. Міне. Енді жаңа иттер неге таппай қалды дегенде мен ойымша былай сияқты. Жаңа исшіл ит қой, испен табады ғой да, жаңа адам денесін испен табады. Сонда бұл үйде болып тұр ғой, жаңа 2 адамның денесі. Үйде болып тұр. Үйдің бүкіл жерінде жаңа адамдардың истері болғаннан кейін итте шатасып қалды ма деп ойлап тұрмын да мен. Қысқасы осы енді. Мына Руслан Өтепбай қазір осы туралы түсіріпті. 1-ші бөлім кеше шықты, бүгін 2-ші бөлім шығады. Көреміз енді, қалай болады, не болады.